Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым – халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым – тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оған сенген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы отау менен. Түтін түтеп, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты қылып жаратар ма? 3 күн бұрын төгеді аспаннан Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.